Салауатты өмір салтын қалыптастыру бүгінгі күннің өзекті мәселелерінің бірі. Бұл ретте мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев бұқараның спортпен шұғылданып, ұлт денсаулығын мықты болуына көп көңіл бөледі. Сондықтан еліміздің түкпір-түкпірінде жаттықтыру нысандары салынып, жастардың спортқа бет бұруына жағдай жасалуда. Осындай жаңа нысан бүгін Алматы облысы Аққайнар елді мекенінде ашылды. Салтанатты шараға сол ауылдың тумасы парламент мәжілісінің депутаты Серік Үмбетов арнайы қатысып, кешенің тұсауын кесті. Халық игілігіне берілген жаңа нысанда арнайы екі дайындық залы бар. Бірінде баскетбол сақиналары орнатылып, орындықтар тартылса, екінші залында бокстық рингтер тұрғызылды. Қазақша күреске арналған кілемдер төселді. Ал жаттықтыру кешенінің тұсына аумағы 60-90 шаршы метрді құрайтын жасанды футбол алаңы салынды. Мұнда шамамен күніне 300-ден астам бала келіп шынығы алады. Облыстан 290 миллион ақша бөлініп, мына спорт кешенін жасады. Мына жерде мынакей футбольный полянь жасап отыр. Менің өзім түсінігімше бұл келешек жастарға керек. Өйткені қазір балалардың бара кешке жақын баратын жері болса, демалатын, содан кейін ойнайтын осындай спорт алаңдары болатын болса, нәтижесі жақсы. Осындай жағдай барлық елді мекендерде болса деген менде тілегім бар. Лондон қаласында өткен байрақты бәсеке барша халықтың мерейін асырып, жастардың салауатты өмір салтын ұстануға рух берді. Осындай талапты спортшының бірі Рауан Төлеп. Екі дүркін әлем чемпионы Серік Сәпиев келіктейтін ол 4 жылдан бері бокспен шұғылданады. Әр жаттығуын тиянақты орындап, болашақта ел намысын халықаралық жарыстарда қорғаймын деп сенеді. Спорт комплексі ашылғанына біз өзімізде қуаныштымыз. Осы спорт комплексінің ішінде жылы барлығы да бар, барлық жағдай жасалған. Осы жасөспірімдердің өнерлерінің барлығын осы әлемге танытып, осы ауылдағы кішкентай бос жүрген балалардың барлығы осы жерге келіп өздерінің өнерлерін көрсетіп, үлкен жарыстарға шығып, осы Серік Сәпиев, Бақтияр Артаев ағаларымыз секілді соларға ұқсағымыз да келіп. Груша олда жоқ еді, бізге де келді, рахмет, рингте жоқ еді, олда рингте де келді. Жаңа спорттық жаттықтыру кешеніне кез келген жан келіп, бокс, баскетбол, теннис, футбол, волейбол сынды сан алуан спорт түріне қатыса алады. Және мұнда арнайы қыздар боксының да секциясы ашылды. Ал болашақта аудан басшылары өңірде жаттығушылар қатарын арттырып, әскери самбо күресін дамытпақ. Айгерім Мусина, Ержан Жамбырбаев, ұлттық арна, Алматы облысынан.